Сәлем, сәлем, достар, қалайсыздар? Біз Аңсарды ұйықтап, түн жарымда Аянұр екеуміз боянайын деп жатырмық, иә, әйел боламыз. Мына жақта Аңсар ұйықтап жатыр. Міне, сағат уже түнгі сағат 11 ма, сондай, иә. Қанша, сағат қанша болды? 11:30 болыпты ғой. Қазір Аянұрдың боянғанын бірге көретін боламыз. Достар, егер біздің видеомыз сіздерге жақса, лайк басып, астына комментарий жазып кетіңіздер, бізбен бірге болыңыздар. Қазір Аянұрдың қалай боянғанын көретін боламыз. Аянұр, кел, отыр, отыр. Так, ана Аянұр бастайды, боянады. Мына қара, мынау помадалары, мынау тені, көзге жағатын, мынау да помада. Қайсы бірін жағасың? Бірінші көзіңе жағасың ба? No. Жақ көзіңе. Әке, щеткаңды алып берейін ба? Щеткаңды ала аласың ба, қан? Жоқ қой. А, оның щеткасын сындырып қойғансың ғой сен өзің. Асауын жоқ кетті. А, аса сындырып қойдың ба? На, көзіңе жақ. Қайсы цветін жағасың? Жасыл Мынау. жақсы, жасыл жақсың ба, көк па? Мынау розовый екен, мынау сары екен, мыналар розовый, мына қызыл екен. Қайсы? Қайсы бірін жағасың? No. Давай, жақ көзіңе. Айнаң бар ма, айнаң жоқ па? Ha? Айнаң бар ма, айнаң жоқ па? Алып кетті ғой, апа. Айнаға қарамай жаға береміз біз де. Айна, көзіңе жақ. Мына не мынау? Жасыл ғой, мына, мына көк қой, мынаған жақсай. Қайсы цветін жағасың? Көк цветін жағасың ба? Ой, а, мама, түсіп қалды ғой. Не? Қазір, тұра тұр, Аянар. Өзімізге қосымша заттар әкеліп алдық. Мынау қас бояйтын, мынау, мына гель, мына тушь. Қазір мынаның несі, бас жағы сынып қалды, енді мынаны мынамен бояйтын болады. Қайсы? Мына көк. Қайсы цветке жағасың? Розовый ма, мына цветті, мынау ма, мына сары ма? Мынау. Давай, сарымен жақ. Мына айнаға, ана айнаға қарап жақ, айнаға қарап, көзіңді көріп жақ. Уа, менің қызым, көрдіңіздер ма? Менің қызым осылай боянады. Қан, не, ай ай болды. Қан, тағы қайсысын? Сарыны істейсің ба? Мынау. Істе. Көзің боя. Ана, вау, күшті болды ғой менің қызым. Енді помада жағамыз. Мына помаданы алып жағамыз. Күшті. Қандай цвет ол? Қандай цвет? Мынауға. Қандай цвет ол? Банана. Қызыл цветте. Қызыл. Қызыл де. Қызыл. А, айнаға қарап жақсай помаданы. Менің қызым қалай боянады екен, достар? Вау, еріндерін қара, қарашы, қане. Вау, красавица болып кетті ғой менің қызым. Міне, қақпағы, міне. Банан ғой. Қане, көзіңді жұмшы, көзіңді жұм. Мына салып қой. А, көрмейін. Қане, көзіңді жұм. Көк цветті, а, өзің қоясың ба? Өзің қоя ма? Көрмейін. А, бопты, өзің істе, ал. Айнаға қарап қоясың ба? Оларды бояуға болмайды, ол қас бояйтын ғой ол. Көзіңе жақсай. Қан, қарашы маған. А, жылтыр болды ғой. Мына мен енді қасын көтер. Қазір. Бұққой. А, өзің істейсің. Жазын, жазын. А, бопты, өзің істейсің ба? Ал, бопты, өзің істейсің, қойып қойдым. Көрмеймін. Мына кірпікке жағады, мына, мына кірпікке бүйтіп жағады, тік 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 етіп жағады. А? Кірпікке жағады, бүйтіп тік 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 етіп жағады, иә. Көзің бояп болдың ба? Оны қай жерге жағады оны? Ерінге жаға ма? Ана қай жерге жағатынын біледі өзі. Ерін жаққа жағынсыз. Жаным, ай болды ғой менің қызым. Аңсар ұйықтаған кезде боянбасақ, былайша Аңсар таласады бұл заттарға, жылайды ол да. Онымен немен бояйды? Айнаға қарап істесе? Ішінде таусылған ғой оның ішінде. Қолыңа алып алсай аны. А? Қолыңа алып алсай аны. Ту-ту. Ту, красавица болып кетті ғой менің қызым. Айнаға қарамай бояна береміз. Кірпікке жағамыз оны, кірпікке. А? Ама? Мынандай кірпікке жағамыз. Әке, бүйт аш. Ұста, тартып ұста. Жоқ, ананы ұстасай, ананы ұстап тұр. Тұр, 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 тұр. Мына бас жағын алайық та, мынаның ішінде көп қой. Ал. Тигіздің ғой бетіңе. Көзін көтер. Мына көзін көтер. Масап қой, болды. Мына бетіңе тиіп кетті, қара. Мына кірпіктері. Қанмаған қарашқан, көзіңді жұмшы. Көзіңді жұм. Ана кірпіктері. Ай-ай болды ғой кірпіктері. Болды ма? Қан қарашы маған. Уа, красавица болды ғой, красавица. Жаңа тиіп кетті ғой тұш. Ай, болдың ба? Болды енді, жауып қой, жинап қоямыз. Мынаны ерінге жақпайсың ба, мынаны ерінге? Бүйтіп алып ерінге жақпайсың ба? Мына қызылынан алып жақсаң ерінге. Жоқ, бұнымен жақпайды. Қолымен бүйтіп алып жақ. Аузыңа жақ. Болды енді, айнаға қарашы, қан тұр. Айнаға көр өзіңді. Тұрып көрсейші. Болды енді, мыналарды жинаймыз, болды. Қан қарашы маған. Бүйтіп. Ай-ай болды мына. Сұлу қыз болды ғой, сұлу қыз. Қоям. Жап қой. Болды. Мынаны да жина, болды. Апарып қоямыз, болды. Ертең тағы боянамыз. Мынаны салсай орнына. Сал. Мына шетке сап қоя сал. Жап енді. Былай салсай, қыз салатсың ғой, былай салсай. Былай сал, екі бер. Болды, жап. Ұста мынаны. Ұста. Қан қарашы маған. Сау болыңдар де, достар. Аянұрдың макияжы сіздерге ұнаған болса, бізге лайк басып, қолдап кетіңіздер, иә? Пока, сау болыңдар де. Пока де. Пока.